Елімізде 100 мыңға жуық қазақстандық кәсіпкер 3 жыл бойы табыстан салық төлемейді. Женгілдік тек арнаулы салық режимы бойынша жұмыс істейтін микро және шағын бизнес субъектілеріне қарастырылған. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы Марат Сұлтанғазиев хабарлады. Өзгеріс 1-ші қаңтардан бастап күшіне енді, қазына қанша миллиард теңгеден қағылады. Бұл бастама нені көздейді? Тақырыпты тілшіміз Ұлан Нарынбек жалғастырады. Салықтан босатылғандардың қатарында Айжан Жақабаева да бар. Ол 2008 жылдан бері кәсіппен жалақысы мен салықты уақытылы төлеп тұратынын айтады. Офистар не болмаса, үйлер көшкен кезде соларға қызмет көрсетеміз. Машинені, нелерді, жүк көтерушілерді барлығын. Соны қамтамасыз етеміз. Жақсы көмек болды бізге. 3 жылға дейін отчет тапсыруға бізге, есеп тапсыруға жеңілдік берілді. 3 жылдың ішінде кәсіпкерлерге жасалған жеңілдік есебінен қазынаға 350-360 миллиард теңге салық кем түседі екен. Біз сол шағын бизнес пен микробизнеске мүмкіншілік беріп жатырмыз ары қарай дамуға. Олар кейін орта немесе үлкен бизнесқа айналуына мүмкіндік. Сонымен қатар жаңадан бизнес ашып атқан адамдарға да үлкен мүмкіндік. Біз өз жағымыздан сол 3 жылдың ішінде өзіміздің ақпараттық жүйелерді, заңнамаларды дамытуға жоспар құрып отырмыз. Бірақ микро және шағын бизнес субъектілерінің бәрі бірдей салықтан босатылмайды. Акциздетілетін өнімді сататындар, лотерея, күзет, аудиторлық және өзге де бірқатар бизнес түрлеріне жеңілдік жоқ. Сыртқы экономикалық қызметпен айналысатындар да бұл тізімге кірмейді. Оған импортерлар қатысамайды, экспортерлар да олар шетелмен жұмыс деген соң олар да қатысалмайды. Біз ойымыз енді импорт-экспорт жүргізетін адамдар, олар негізі шағын емес, ол орта үлкен бизнес. Ал шағын бизнес тек қана ол осы жергілікті адамдарға қызмет көрсететіндер ғой. 3 жыл лезде өте шығады, сондықтан іскер азаматтар салықтық үзілісті сыйлық ретінде емес, дамуға берілген мүмкіндік деп қараулары тиіс. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан.